мемлекет басшысы Астананың бірқатар инфрақұрылымдық жобаларының жүзеге асырылу барысымен танысты. Астана бас жоспары ғылыми зерттеу жобалау институтында елорда әкімі Әділбек Жақсыбеков сәулет және қала құрылысы саласында жүргізіліп жатқан жұмыстар жөнінде баяндады. Атап айтқанда, жүрдегі автобус тасымалын іске қосуға мүмкіндік беретін БРТ Астана қаласының жаңа көлік жүйесі жобасының құрылысы жүргізілуде. Елбасына Экспо 2017 халықаралық көрмесі нысандары мен жаңа темір жол вокзалына апарылатын жолдарды жобалау мен салу барысы туралы айтылды. Елорданың жылу магистралінің 4-ші және 5-ші кезеңін жобалау мен салу, энергетика көздері ғимараттарын салу мен қайта жөндеу жұмыстары жөнінде де ақпарат берілді. Нұрсұлтан Назарбаев Орынбор көшесіндегі салтанат қақпасы маңындағы дөңгелек алаң мен мың жылдық аллеясындағы құрылыстарды, тұрғын үй құрылыстарын жүзеге асыру жоспарын және Астана қаласындағы ескі және апаттық жағдайдағы үйлерді сүру жөніндегі пилоттық жобаның жүзеге асырылу барысын қарап шықты. Соңында мемлекет басшысы елорданы бұдан әрі дамыту барысында назарға алынуы тиіс бірқатар маңызды жайттарды ескертті.